Ертеде, ешкі жүні бөртеді, итпен қасқыр дос болған біздің байтақ өлкеде. Айбындары зор тіпті, екеуі бір жортыпты, қош жыртқыштан даланың бәрліғаны қорқыпты. Иттің сұрқы жаман-ақ, кен өлкені аралап, көзге қара шалынса үредекен абалап, қасқыр қуып құланды, мертіктіріп бұланды, мойнын үзіп керіктің құтқармапты бір анды. Қырса данды жағалай, демеушеді обалай, таннан тиіп тісетке болды қасқыр қомағай. Күнде кезіп даланы, ашыл дәбден араны, көзге түскен хайуанды алып соғып талады, көрмей ешбір тыйымды, шарлады бар қиырды. Анның етін қасқыр жеп, сүйегі итке бұйырды. Бұтарланы бас аяқ, жемтік болды қос аяқ, борсы, қарсақ, суырды, көрмеген қос дос аяп. Талдырмайтын өзекті, күндер солай тез өтті. Екі жыртқыш бір күні ұстап алды көжекті. Сонда ит тұрып сөйлейді, болар талай той дейді. Етеде жоқ байғұс қой, босатай қой дейді. Оған қасқыр көнбейді, досын сөгіп жерлейді. Тым ақ жүрек екенсің, аш қаласың сен дейді. Ойлаған соң қарынды, ит те сөзден жанылды. Кезектегі көжек те құрбандыққа шалынды. Шарлап жақын алысты, оймен қырға барысты, ұшқан құстан басқасын түгелдей жеп тауысты. Қарындары шырылдап, өкпелері сырылдап, жатты бірі қынсылап, жатты бірі ырылдап. Тіске басып алманы, бірақ қылғып жалмады. Жешсейді алмұрт өрікті, жұмырға жұқ болмады. Жеміс жейде көп дейді, дәм ауыздан кетпейді. Бірақ қарын тоймайды, етке бірі жетпейді. Бар декеуі шөлге де, бар декеуі көлге де, құрт құмырсқа, тамаққа татуы жоқ бірдене. Шоршық көлдің шабағы көзін жауын алады, бірақ бірі ұстатпай таусылды бар амалы. Сілекейі шұбырып, сүйретіліп жығылып, жақын келіп ауылға жат сайда тығылып. Жағасында бұлақтың, арасынан құрақтың маңыраған дауысын естіп қалды лақтың. Итпен қасқыр жырынды, сол дауысқа бұрылды, лақ байғұс жыртқыштың тырнағын әлінді. Сонда ит тұрып сөйлейді, болар талай той дейді. Олжа болар жас төлге босатай қой дейді. Оған қасқыр көнбейді, досын сөгіп жерлейді. Жемесен ғой, қазір-ақ жайғастырам мен дейді. Ойлаған соң қарынды, ит те сөзден жанылды. Ақыр түбі лақта құрбандыққа шалынды. Өстіп талай күн өтті, айлар өтті, жыл өтті. Тіске басар талшық жоқ, қос дос әбден жүдепті. Күндердің бір күнінде қарағайдың түбінде, тал бесіктің ішінде жатты сәби уілдеп. Жұмыс істеп анасы, кеткен ұзап шамасы, жатыр бесік ішінде адамзаттың баласы. Сонда қасқыр сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Не қылсақ та жөн дейді, бір той аяқ кел дейді. Ит шытынап көздері бұдан әрі төзбеді. Табаныңды жалтырат осы арадан тез деді. Серігім боп сен менің не сұмдықты көрмедім. Нәрестені жегенше артық аштан өлгенім. Қасқыр тісін қайрады, ан емес пе айлалы. Жанындағы досына енді қастық ойлады. Күн еңкейді, кеш кірді, итке қасқыр сес қылды. Қыр астынан кенеттен қалың дүбір естілді. Ат тұяғы тақылдап, бірін-бірі тақымдап, салты ат мінген адамдар келе жатты жақындап. Қасқыр болғасын, тастай қашты жолдасын. Әбден шаршап болдырған ит байғұсқа бұлдасын. Ырғай мойны салбырап, селдір жүні жалбырап, мойынсыны ажалға жата кетті қалжырап. Бұл не, өн бе елес пе, қоршаған жау емес пе, содан кейін не болып, не қойған жоқ есте. Келіп жеткен топ адам назар салып қараған, осы емес пе қас күнем қырда қойды талаған. Белгілі жай әр үйге ит қауіпті әрине, бесіктегі ол бірақ тимепті ғой сәбиге. Келгендердің көсемі, топтан озған шешені, елге мәлім кешегі ақылы мол кіседі. Дос боп кету кісімен қиын оған түсінем, бірақ зұлым қасқырдың біледі ғой ісін ел. Бағып мұны көрейік, асын тауып берейік. Ел ағасы осылай айты сонда төрелік. Көзін ашша бұл батыр, сүйек саяқ мол жатыр. Көже қатты құйылған ағашыды салда тұр. Асын ішіп жайланып, аузы нұртын майланып, дағдыр қалай болар деп отыр дейді ойланып. Жылжып талай өтті жыл, сырттан еді текті бір, адал көңіл адамға серік болып кетті бұл. Асыр салған жасынан, балалар да қасынан, шықпай қойды батылы сипады оны басынан. Көріп адам пейілін, досқа деген мейірін, ықыласы оянып құты болды үйінін. Содан бері адам мен ит мәңгілік дос болған, қасқыр сынды араммен бітіспейтін өш болған.